Армысыздар эфирде күндізгі ақпараттар қызметі студияда Айдана Мәуленқызы. Карантин кесірінен кәсібі тоқырауға ұшыраған кәсіпкерлер мемлекет башысы Тоқаевтан тәулігіне 2 миллиард теңге өтемақы төлеуді сұрап отыр. Шаһардағы шектеу шараларының қайта күшіне енуі алматылық кәсіпкерлердің ашуын келтіріп, наразылығын күшейткен. Кешегі мереке мейрамдарда шектеу шараларының салдарынан шығынға батқан бизнес өкілдері енді тікелей Тоқаевтың өзінен өтемақы өндіріп беруді талап етуге бекінген. Елдегі жұмысы жақсы жүріп тұрған санаулы кәсіп түрінің бірі қоғамдық тамақтану саласы болатын. Еңбекке қабілетті халықтың 23%, яғни санға шаққанда 600 мыңнан астам адам осы салада жұмыс жасап, тұрақты табыс тауып жүрген. Алайда елдегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты соңғы жылдары қоғамдық тамақтану орындары жаппай жабылғасын, жағдай тіптен қиындаған. Шығынға батқан бизнес өкілдері енді мемлекеттен өтемақы өндіруді талап етуде. На каждый день простоя необходимо 2 миллиарда тенге. Әр тәулікке 2 миллиард теңгейден төленуі керек. Бұл қаржы тек жұмысшылардың жалақысы мен жалға алу ақысына ғана жұмсалады. Сонда ғана кәсіпкерлер өз кәсібі мен жалға алып отырған нысанын және жұмысшыларын сақтап қала алады. Өтемақы төлеу мәселесіне үкімет әлі үн қатар емес. Санитарлық дәрігерлер біздің мүддемізді мүлдем ескермейді деп ашынған бизнесмендер шағымына шаһардың бас санитары Бекшин жауап бергенмен, әзір кәсіпкерлер үшін сүйінші сұрарлық жағымды жаңалық жоқ. Наша задача не только же запретами, нам нужно альтернативные еще меры разрабатывать. Біздің міндет тек қана бизнес нысандарын жаппай жабу емес, олардың жұмыс жасауының баламалы жолдарын табу. Сол себепті біз бизнес өкілдерімен бірлесіп, келісімге келе отырып, індеттің таралуына жол бермеуге тырысамыз. Сондықтан түсіністікпен қабылдауын сұраймыз. Бизнесмендерді жылдық салықтан босатқаны жағдай жеңілдеткен жоқ. Шектеуден көз ашпаған кәсіпкерлер коммуналдық шығындарды айтпағанда жұмысшыларының жалақысы мен нысанның жалдау ақысының өзін зорға тауып беріп отырған көрінеді. До пандемии у нас было 15 тысяч заведений общественного питания. Мысалы, бір ғана Алматы қаласында коронавирус басталғанға дейін барлығы 15 мыңнан астам қоғамдық тамақтану орындары болса, соның локдаунға дейін бар болғаны 5 мыңы ғана қалды. Ал локдауннан соң тағы 500 қысқарды. Сонда бар болғаны 4,5 мың ғана тамақтану орындары қалған. Бізге ең болмаса мемлекет шығындарымыздың 50% өтемақы есебінде төлеп, жауап берсе, оның өзі өте үлкен жеңілдік болар еді. Еліміздің екі бас қаласы Нұрсұлтан мен оңтүстік Астанада асханалар саны 3 есеге қысқарса, жалпы елімізде 57 мың кәсіпорын коронавирус салдарынан жабылған. Жандос Хамза, Гүлнар Омарова, ТДК Ақ телеарнасы. Маңғыстау облыстық онкологиялық диспансері басшысының қызметін асыра пайдаланғаны анықталды. Ол туған қызын лауазымды қызметке тағайындап, тәртіптік жазаға тартылған бірқатар қызметкерге мемлекеттік бюджеттен негізсіз сыйақы берген. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілдері облыстық онкологиялық диспансерге жүргізген сыртқы талдау жұмысының қорытындысын жариялады. Толығырақ Маңғыстаудағы меншікті тілшіміз Әсел Тумашқызы тарқатады. Жемқорлыққа қарсы агенттік онкологиялық диспансер басшысының қызметін асыра пайдаланғанын анықтады. Сөйтсе мекеме басшысы туған қызын лауазымды қызметке тағайындап, тәртіптік жазаға тартылғандар бірқатар қызметкерлерге мемлекеттік бюджеттен негізсіз сыйақы берген. Сондай-ақ диспансер басшылығы мемлекеттік сатып алу кезінде жалпы сомасы 2 миллион 600 мың теңгені жұбайының атына тіркелген серіктестікке аударған. Жоғарыда аталған заң талаптарын бұза отырып, мемлекеттік сатып алулар тікелей шарт жасау арқылы бір көзден алу тәсілімен жасақталған. Мысалы, 2020 жылы шілдеде Метака жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен жалпы сомасы 1 270 000 теңгені құрайтын дезинфекциялауға арналған тоннель камерасы температураны өлшейтін тұлғаны тану жүйесі осындай жолмен сатып алынған. Сондай-ақ, былтырғы жылдың наурыз айында жалпы құны 4 миллион теңгеден асатын сомаға конференциялар ұйымдастырып, респираторды шарт жасамай сатып алынғаны белгілі болды. Бұдан басқа талдау барысында диспансерде 2019 жылы жұмыскерлерді оқыту бойынша көрсетілген қызметтерді сатып алу бойынша қағаз нұсқада ғана жасалған мемлекеттік сатып алу шарттарының жоғалғаны анықталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік қызметкерлері жасалған келісімшартты растайтын ресми құжаттарды таппаған, оның үстіне антикор қызметкерлері заңбұзушылықтарға қатысты хаттама толтырып құзырлы органға жолдапты. Ал диспансер басшысына қатысты тек қана қатаң сөгіс жарияланған. Әсел Тумашқызы, Амандық Аманқұлов, ТДК 42 арнасы, Маңғыстау облысынан. Биылғы қыста облыс аумағына қардың мол түсуі су тасқыны
қаупын күшейтіп отырып, тасқалар, шыңғырлау және Ақжайық аудандарында тасқынның алдын алу шараларын ұйымдастырудың жай-күйін көру, облыс аумағындағы өзендер мен су қоймаларының жағдайын бақылау, облыс әкімі Ғали Есқалиев бастаған жұмыс тобы сапарының басты мақсаты болды. Облыс әкімі Ғали Есқалиев тасқынға бейім аумақтардың жай-күйін тікұшақпен жоғарыдан бақылады. Облыстағы су басу қаупі бар аудандардың бірі Тасқала. Ауданда екіге бөліп жатқан Деркөл өзенінде әлі мұз ерімеген. Десе де тілсіз жаудың алдын алу мақсатында қажетті шаралар орындалыпты. Ауыл ішінде су басу қаупі бар бірнеше орын бар. Жағдай болғанда сізді көшуге әзірленіп отыруларың керек. Эвакуационный пункт, бешерде, мектеп, мәдениет үйге бәрін әзірлеп қойдық. Содан кейін еріген қар суының кедергісін өткізу деген мынау нелер. Біздің каналдарымыз. Өзіміздің каналдарымыз жасаған. Бұлар біздер ауылдың ішінен бәрін өткізу жасапсақ. Тасқаладан бөлек су тасқыны болу ықтималдығы жоғары Шыңғырлау мен Ақжайық аудандары. Шыңғырлаудың далалық жерлерінде қар толықтай ере қоймаған, ал Ақжайықта алба жоқтың қасы. Өңір басшысы Ғали Есқалиев алдағы күндерде осы елді мекендерге тағы іссапармен баратын, көктемде болар тілсіз жау қауіпі сейілмей, жағдай бақылауда екенін жеткізді. Былтырғы жылмен салыстырғанда биылғы қыстың қары жақсы болып жауды. Әрине, бір жағынан ол біздің ауыл шаруашылығымыз үшін жақсы. Жердің алғалы ол елдің арысы деп айтамыз. Бірақ екінші жағынан мына Тасқала ауданы, Ақжайық ауданы, Шыңғырлау ауданы сол осы үш ауданның кейбір елді мекендерді су басу қаупі әлі болып отыр. Енді осы ағдындағы жағдайды анықтау үшін біз бүгін төтенше жағдайлар департаменті басшылығымен аралап ұшып шықтық, қарап шықтық бәрін. Енді Ақжайық ауданында ондай үлкен тәуекел жоқ деп айтуға болады. Тасқала ауданына қажетті қосымша техник осы аптада жібереміз. Сәл қауіп бар. Енді ол әрине қардың еруіне байланысты. Бірақ жағдай негізі бақылауда деп айтуға болады. Облыста трансшекаралық өзендерде шамамен сәуір айының алғашқы 10 күндігінде сең жүреді деген болжам бар. Десе де төтеншеліктер күшейтілген жұмыс тәртібіне көшіпті. Күн сайын арнайы бақылаулар жүргізіледі. Сәуір олмай тәуір олмайды демекші, синоптиктер ауа райы сәуірде жылынады деп болжам жасауда. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК ақыркек телеарнасы. Қасталов облысында соңғы жылдары өзен көлдердің деңгейі күрт төмендеп кетті. Бұған жауын шашынның да азаюы ықпал етуде. Салдарынан шөп шығымы нашарлап, мал азығын дайындау қиындап кеткен болатын. Былтыр тоғандарды тазалау мақсатында Қасталов ауданында жергілікті бюджеттен 34 миллион теңге бөлінген. Жылдың соңына дейін 12 гидро нысан қалыпқа келтірілді. Көктем келісімен ерге қар суы көлшіктердің барлығын суға толтырды. Шаруалар тоғандардағы су қоры біразға жететінін айтуда. Ауылдың шетіндегі бөгеттер қазылды. Біріншісі кіші қарауа жақ беттегі үлкен бөгетіміз және Жұматай бағытындағы бөгетіміз қазылған болатын. Уақытында қазылған істелген жұмыстар нәтижесінде осы биыл бөгетімізге жақсы су түсіп, қуанышымыз шексіз. Ерген қар суы қарапайым тұрғындарға келеңсіздік тудырғанымен мал баққан шаруалар үшін тиімді болғалы тұр. Әсіресе аудандағы тіршілік нәрінен таршылық көріп жүрген фермерлер бір марқайып қалатын болды, дейді билік өкілдері. Облысымыздың үш ауданына арнайы техникалар бөлінді. Сол үшінде біздің ауданға да бір экскаватор, бір бульдозер бөлінді. Міне осы техникаларды біздер пайдаланып, көбіктерді аршитын, көбіктеріміз аршитын мүмкіншіліктер пайда болды. Қараша 90 айларында 11 елді мекенде 12 жасанды тоғандарымызды тазаладық. Бүтіндей бір үй ауыз судың зардабын тартуда. Орал қаласында орналасқан Астана 20 мекенжайы бойынша орналасқан үйдің тұрғындары телеарнамызға хабарласып көмек сұрады. Айтуларынша түнгі 12-ден кейін ішерген нәр жуынарға қара су таба алмайтын көрінеді. Жауапты мекемеге шағымданып, аяқтай да барыпты. Олар өз кезегінде күндіз келіп тексеріп кететін көрінеді, ал судың мәселесі тек түнгі уақытта басталады. Тұрғындардың жанайқайын Мейірман Нұрманұлы біліп келді. Тіпті сөздің растығын тексеру мақсатында түсірілім тобы бір тәулік бойы пәтерде болды. Толығырақ келесі бейнеқатарда.
Астана ықшам ауданында орналасқан мына үйдегі әр пәтер автономды жылыту жүйесіне қосылған. Демек жылыту құбырлары қара суға тікелей тәуелді. Ал 2010 жылдан бері түнгі 12-ден кейін су қысымы әлсіреп, тіпті мүлде ажырап қалады. Сәйкесінше, жоғары қабаттағы пәтерлерге су бармай, жылыту қондырғысы автономды түрде жұмысын тоқтатады. Бізде үй автономное отопление. Автономный пештер каждый квартирада. Давление болмағасын, пештер дұрыс істемейді, сөніп қалады. Квартиралар суып кетеді. Қысқы мезгілде ол вообще біздерде қиыншылық сондай. Қазір каждый квартир, мына жоғарғы этаждар дейтін, бәрі насос қосып, насос алу керек деп сондай ұйғарымға нетіп жатыр. Күндіз мысалы дейтін, бәрі де жақсы, бәрі нетіп тұрады. А қалай кеш болды, бізде дейтін болды. Давление бермейді, ешқандай давление жоқ судың дейтін. Түнгі сағат 12-ден кейін суға зәру болатын тұрғындар наразылығын жасырмады. Тіршілік көзінің бұлай ажырауы жас сәбилі аналарға, егде жаста қарияларға қиын соғуда. Бала жуындыруға, түнде кір жууға өте ыңғайсыз. Ничего не говоришь? Не хочешь говорить? Пеште сөніп қалады, салқын болып кетеді бала. Қиын ғой енді кішкентай бала болғасын. Түнде су жинаймыз, үйді жылтып аламыз, түнде сөніп қалатын болғасын, үй жылтып. Жалпы 5 қабатты тұрғын үй 2012 жылы қолданысқа берілген. Құрылыс жұмыстарына жауапты мердігер компания пәтер кілтін табыстар алдында уәдені үйіп төккен көрінеді. Алайда баяғы жартас, сол жартас күйінде қалып тұрғындар түн ауса болды, судан қол үзіп қалады. Тұрғындардың айтуы бойынша ауыз су түнгі 12-ден бастап ажыратылатын көрінеді. Соны тексеру мақсатында арнайы пәтерде қалып түрлім тоңызбен түнгі 12-ді күткен болатынбыз. Қазір көріп тұрғандай түнгі 12-ден 20 кетті. Расымен тұрғындардың айтуы бойынша 12-ден бастап таңғы 8-ге дейін су мүлдем болмайды. Ал тұрғындар болса өздерінің жеке қажеттіліктері үшін мынандай арнайы құтыға су жинап қоюға мәжбүр. Аталған жағдай бойынша Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне хабарластық. Кәсіпорындағылар мұндай проблема барын жасырмады. Айтуларынша құрылыс кезінде құбырлар жоба бойынша салынбаған. Сол себепті су көзі жоғары қабаттағы пәтерге жеткенше қысым төмендеп кететін көрінеді. Неоднократно уже, в принципе, туда и выезжали. Біздің қызметкерлер бірнеше мәрте барып тексерді. Барлық пәтерде ауыз су бар. Ал жоғарғы қабаттағы пәтердегі қысымның төмендеуі құбырларға байланысты. Бұл тұрғын үй қараусыз үйлер қатарында. Сол себепті тұрғындар бірлесе құбырларды жаңғыртуы керек. Сол кезде қысым бір қалыпты болады. Бақсақ, барғап сол баяғы құрылыс жұмыстарының нашарлығында болып шықты. Осының кесірінен судың қысымы тежеліп қалады екен. Кеткен олқылықты мердігер қайта түзетуіне кепілдік уақыты біткен. Онсыз да мұның зардабын тартып жүрген тұрғындардың осы күнге дейін жауаптылар көмек қолын созар деген үміттері бекер болып шықты. Құзырлардан құбырларды тұрғындар тек өздері бірігіп алмастырып алуы тиіс деген жауапты естідік. Ал жұмысын сапасыз атқарған мердігерге қандай шара қолданылары белгісіз. Мирман Нұрманұлы, Нұрлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы. Облыс орталығында құлағалы тұрған 52 үй бар. 400-ден астам пәтердің иелері күн-түні жандарын шүберекке түйіп, үйім құлап қалмас екен деп өмір сүріп келеді. Мыңдаған тұрғын апатты үйден қашан көшетінін білмейді ал. Ескі ғимараттың шатырынан су кетіп, қабырғалары құлағалы әрең тұр. Бауреті баласының амандығы үшін дұға қылып отырған тұрғындармен арна тілшісі Ажар Хамитова тілдесіп келді. Қазіргі таңда Орал қаласында тозығы жетіп, аккредитациялық ұйымның қорытындысы бойынша апат деп танылған 52 үй бар. Мыңдаған оралдық осындай қабырғасы қақырап шатырына су кететін тұрғын үйлерде күнелтуге мәжбүр. Тұрғындарға түрлі қолайсыздықтар тудырып, өмірлеріне қауіп төндіріп тұрған тұрғын үйлердің бірі Темір Майсин көшесінде орналасқан мына екі қабатты ғимарат. Үй өткен ғасырдың 60-шы жылдарында салынған, бүгінде оны 30-ға жуық отбасы паналап отыр. В этом доме я проживаю 30 лет. Осы үйде 30 жылдан бері тұрамын. 20 жылдан бері пик баспананы жөнді жөндемеді. Үйіміз апатты деп танылды. Жауын жауса болды, шатырымыздан су кетіп, мазаны алады. Ғимараттың тозығы жетті. Былтыр 3 рет электр счетчик өртенді. Қабырғалар сөгіліп жатыр. Осы секілді тозығы жеткен үйлердің саны Оралда көп. Билік тұрғындарды толғандырған мәселені екі әдіспен шешпекші. Қазіргі уақытта тұрғын үй кезегінде жалғыз үй апатты деп танылған 250 адам тұрғын үй кезегінде тұр. Қаламыздың солтүстік шығыс бөлігінде КПО-ның инвест бағдарламасы арқылы екі үй салынып жатыр. Оның біреуі 180 пәтерлі және екіншісі 64 пәтерлі. Аталған үйлерге апатты жағдайда тұрған тұрғындарды көшіру жоспарда бар. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында 9 үй сүрілген. Оның орнына жаңа 8 көп қабатты тұрғын үй салынып пайдалануға берілді. Өткен жылы осы бағдарлама аясында 2 апатты баспана бұзылған. Қазіргі таңда 2 жаңа көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК 42 телеарнасы.
Қадырменді телекөрермен бүгінге келтіскен ақпараттар легі осындай болды. Әр қарай сөз кезегін әріптесім Сергей Уланов жалғастырады. Спасибо, Айдана. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала ТДК-42. Дневной выпуск новостей. ЦОЙ проваливает работу по вакцинации. Такое заявление сделала мажилисвумен Унжакова на пленарном заседании Нижней палаты. Обещали заводы, вакцины и коллективный иммунитет. А на деле не оказалось ничего, полагает мажилисвумен. В некоторых странах уже привито от половины до 90% населения. В Казахстане менее 1%. Прививки начались 2 месяца назад. При нынешних темпах вакцинации понадобится порядка 15 лет, заметила депутат. Лучше быстро привиться, чем долго лечиться, говорят медики. Тем более прививки обещают в недалеком будущем возвращение к нормальной жизни после многомесячных локдаунов. По данным Минздрава, чтобы в Казахстане сформировался коллективный иммунитет, антитела к коронавирусу должны быть у 80% населения. Другими словами, 10 миллионов вакцинированных казахстанцев позволят создать в стране минимальный уровень коллективного иммунитета. Но когда же это произойдет? Все зависит от сроков, объемов производства вакцины и от желания населения получить прививку. Однако, некоторые наблюдатели говорят, что если вакцинация будет идти так медленно, то на получение коллективного иммунитета уйдет несколько лет. В Казахстане же на сегодняшний день, по информации Министерства здравоохранения, провакцинировано чуть более 101 тысячи человек, что составляет 0,7%, то есть менее 1% населения. А вакцинация, к сведению, началась 2 месяца назад, и не нужно иметь сверхматематические способности, чтобы посчитать, что при сохранении таких темпов вакцинации нам понадобится примерно 15 лет для достижения 70% вакцинации почти 19-миллионного населения Казахстана. Министерство здравоохранения не извлекло никаких уроков ни из собственного, ни из мирового опыта борьбы с коронавирусом, полагает депутат Унжакова. По ее словам, если бывший министр Елжан Биртанов провалил начало борьбы с пандемией, то сегодня министр Алексей Цой успешно проваливает работу по вакцинации населения. Очевидным остается пока то, что заболеваемость не снижается, а напротив, увеличивается число регионов, попадающих в красную зону по ковид. В свою очередь, министр Цой заявил, что Минздрав просто осторожничал, когда начинал вакцинацию, что теперь все пойдет гораздо быстрее. Как мы уже говорили, порядка 2,5 миллионов мы хотим привить в апреле, и такие же темпы мы хотим продолжить в других месяцах. Поэтому скорость вакцинации она увеличится, доступность тоже, и я думаю, в ближайшее время у нас и зарегистрируются и в том числе коммерческие продукт, который сможет быть реализован на платной основе в Казахстане. Поэтому этот доступ, я думаю, что тоже будет обеспечен. Бауыржан Шайхмет, Ахмедияр Ильясов, столичное бюро ТДК-42. 92-й бензин по 170 тенге за литр продают в Уральске. Цену на топливо до такого уровня пока подняла одна из автозаправочных сетей. Все попытки выяснить, кто занимается регулированием цен на бензин, не увенчались успехом. В управление энергетики ЖКХ прислали ответ по мессенджеру WhatsApp. В департаменте по регулированию естественных монополий переадресовали в департамент по защите конкуренции. Но и там ответа не дали. Подорожание бензина всегда происходит без каких-либо предварительных объявлений. Нефть дорожает, бензин дорожает. Нефть дешевеет, бензин дорожает, отмечают скептики. В рыночных механизмах обычный казахстанец рискует запутаться. Ему с трудом удается связать пробку в Суэцком канале из-за застрявшего контейнеровоза с высокими ценами на АЗС. На одной из сетей автозаправочных станций Уральска самый ходовой бензин марки АИ-92 продают по 170 тенге за литр. На других АЗС пока еще сдерживает цены. Но автолюбители опасаются, что это ненадолго. Люди понимают, что любое, даже самое незначительное подорожание станет цепной реакцией. В антимонопольном ведомстве сейчас рассматривают заявки по повышению тарифов на воду и электроэнергию. Вскоре пройдут общественные слушания по тарифу на тепло. Я знаю, если бензин подорожает, тогда все подорожает. И проезд на автобус подорожает. Значит, такси подорожает. Значит, движение раз движение подорожает, тогда все вместе, и продукты дорожают, все вместе будет дорожать. В управлении энергетики и жилищно-коммунального хозяйства дали вот такой ответ. Цены на горюче-смазочные материалы на внутреннем рынке Казахстана формируются на основе спроса и предложений, то есть регулируются рынком. Государственное регулирование розничной цены на ГСМ отсутствует, сообщили в Управлении энергетики и жилищно-коммунального хозяйства. Отметим, что в Департаменте по развитию конкуренции заявили, что они ведут мониторинг цен на ГСМ, но регулировать их не берутся. Роман Копняев, Айбулат Джигипар, Александр Грабарев, ТДК-42.
В Актобе недобросовестных подрядчиков обяжут отремонтировать дороги, пришедшие в негодность раньше гарантийного срока. После зимы состояние дорожного полотна значительно ухудшилось и вызывает нарекания у водителей. Какую сумму выделят из казны на реконструкцию городских магистралей, выясняла Лейла Уесова. С начала года в Актобе выявили 3 факта некачественного ремонта дорожного полотна. Теперь подрядчикам предстоит устранить все недочеты за свой счет. К примеру, за прошлый год строительные компании переделывали дороги целых 20 раз. Обследование проблемных участков все еще продолжается. Те дороги, которые были ранее сделаны, это в 17-18 годах, то на них порядка 6 исков сейчас уже идет рассмотрение. В том числе и говорим про те участки, которые наша комиссия сейчас дефекты выявили. По этим участкам у нас дополнительно есть все дефектные акты, и сейчас направляется непосредственно тем подрядным компаниям, которые занимались строительством этой дороги. В случае неисполнения мы будем подавать, соответственно, в суд. У нас сейчас идет дефектный акт, составлен по улице Тургенева, под 5-м мостом у нас есть, и на БАЦе, и в Сити. Как только позволят погодные условия, подрядные организации приступят к ремонтным работам. В этом году изношенное дорожное полотно заменят на 42 улицах Актобе. На строительство ливневок выделят 340 миллионов тенге. В этом году приняли решение по техспецификации увеличить в 5 раз автопарк по тем лотам. Это раз. Второе, мы приняли решение уйти на 3-годичный контракт. Соответственно, компания должна быть уверена в завтрашнем дне, закупать в лизинг технику, создавать постоянно рабочие места. По словам акима города Асхата Шахарова, такие новшества помогут улучшить качество выполняемых работ. К слову, за прошлый год в Актобе реализовано 117 проектов по реконструкции автомобильных дорог. На эти цели направили почти 14 миллиардов тенге. Порядка 70% городских улиц привели в порядок, но проблемных участков все еще хватает. И как шутят актюбинские водители, прокатиться по городским окраинам – это настоящий квест. Лейла Уэсова, Жомарт Кудайбергенов, телеканал ТДК-42, Актобе. Представители агентства по противодействию коррупции подвели итоги внешней аналитической работы областного онкологического диспансера. В результате выявлены ряд нарушений. Анализом установлены высокие коррупционные риски в деятельности онкодиспансера, в том числе при проведении госзакупок и вопросах управления персоналом. Антикоррупционное агентство выявило злоупотребление должностными полномочиями руководителя онкологического диспансера Мангистауской области. Он устроил на работу в учреждение родную дочь и необоснованно награждал из государственного бюджета ряд сотрудников, подвергшихся дисциплинарному взысканию. Также руководство диспансера при госзакупках перечислило товариществу, которое было зарегистрировано на имя супруги руководителя, средства на общую сумму 2 миллиона 600 тысяч тенге. В ходе анализа установлен факт конфликта интересов при осуществлении государственных закупок, так в нарушение норм закона о госзакупках в августе 2020 года диспансером заключены 2 договора о государственных закупках на приобретение образовательных услуг и оценки персонала на общую сумму 2 миллиона 650 тысяч тенге. Также в марте прошлого года без составления договора приобретены услуги по организации конференции, а также респираторы на сумму, превышающую 4 миллиона тенге. Кроме того, утеряны договора госзакупок, заключенные только бумажные варианте по приобретению услуг по обучению работников в 2019 году. Данные факты свидетельствуют о наличии коррупционных рисков в этом направлении. По указанным фактам также даны рекомендации. Сотрудники антикоррупционного агентства не нашли официальных документов, подтверждающих контракты. Специалисты антикоррупционного центра составили протокол по данному правонарушению и направили в компетентные органы. А руководителю диспансера объявлен строгий выговор. Айдана Мауленгаза, Аманды Каманколов, Рустам Джумашев, ТДК-42, Мангистауская область. Пруды в Касталовском районе Западно-Казахстанской области заполнились талыми водами. Об этом сообщили в местном акимате. Проблема маловодья особенно остро стоит в южных районах Приуралья. В последние годы там пересохли реки и озера. Фермерам стало негде и нечем поить скот. На очистку водоемов из местного бюджета было выделено 34 миллиона тенге. Подготовительная работа, которая была выполнена в прошлом году, дала свои результаты. Аграрии смогут запастись сеном. Трем районам нашей области выделена специальная техника, в том числе и нашему району, экскаватор и бульдозер. Вот с помощью этой техники у нас появилась возможность самостоятельно проводить мероприятия по решению этого вопроса. В ноябре-декабре месяце мы очистили от ила
12 прудов копаний в Одессе на населенных пунктах. Жители Уральска проживают в доме, который много лет является аварийным. Владельцы квартиры двухэтажного дома, расположенного по адресу Темир-Масина, 65, все больше опасаются, что стены дома могут рухнуть в любой момент. Ситуация обостряется весной и осенью в сезон дождей. Этот дом был построен в 50-х годах прошлого века как учебное помещение для училища. Спустя некоторое время здание адаптировали под жилой дом. Сегодня здесь расположены 30 квартир. Практически во всех проживают люди. У дома нет подвального помещения, стены осыпаются. Природный газ не у всех. А неисправная проводка в прошлом году стала причиной пожара. Очень старая проводка. И плавится прям, провод плавится и горит. Ну, в общем, страшное дело было. Дело в том, что здесь частично газифицированные квартиры, а частично газовые баллоны. В большей степени газовые баллоны. Вот представьте себе, если что-то случится, здесь останется только котлован. Крыша постоянно протекает, но ремонтировать ее уже бесполезно. А стены трещат по швам. Это видно и снаружи, и внутри. Как видно, трещина идет вдоль всего коридора. В доме уже делали стяжку, но это не помогло. Трещины с каждым годом становятся все больше и больше. И сейчас, когда дом уже много лет признан аварийным, стена может рухнуть в любой момент. Хотя дом не является бесхозным, в КСК заявляют, что ничем помочь не могут, рассказывают жильцы дома. Создалась такая ситуация, что коммунальщики уже и не стараются прикладывать какие-либо усилия, потому что дом признан аварийным. Но когда снесут здание, неизвестно. Когда нас снесут, официально никто сказать не может, потому что уже приходили несколько раз к нам, чтобы снести наш дом. Ну, дом, это потому что наш дом еще относится к этому. Акимату. Мы не только сами хозяева, но у нас это к акимату мы относимся. Сегодня в Уральске насчитывается 1246 многоквартирных жилых домов. 52 из них – аварийные. Свыше 200 домов являются ветхими. По категории граждан, единственное жилье которых признано аварийным, в очереди на получение новых квартир стоят 250 человек. Вопрос аварийных домов решают только по программе ГЧП. С начала действия программы за 5 лет по городу снесено 12 аварийных домов. На их месте было построено 8 многоквартирных жилых домов. В 2020 году, то есть в прошлом году, были снесены 2 аварийных дома. В данное время ведется строительство 2 многоквартирных жилых домов по программе государственного партнерства. Также в этом году, в текущем 2021 году, планируется начать строительство в 3 объектах. Сколько еще ждать решения жилищного вопроса жильцам этого дома, неизвестно. Видимо, до тех пор, пока здание не начнет рушиться на глазах. Марина Горбук, Нуруан Кунашев, Рустам Джумашев, ТДК-42. Уважаемые телезрители, это были все новости к этому часу. Смотрите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. Спасибо за внимание. В студии работал Сергей Уланов. До встречи в эфире.